Öyle razı bolmay tere bayım aytasın barda yel tanı berip jürüp, atın barda jer tanı jelip jürüp dep, ata babasın eski alıp soñu toyğa olasın dep, ulan ğasır as beretin Kazak'tın dastur sabahtastığı öñirek aulında öz jalğasın taptı. Sazanbay Batır urpağı Şet ауданында ülken as berip, jawırını jer iskemegen paluanğa milyon tenge tikse, Alaman bäygenin baş jüldesi retinde temir tulpar tartu etti. Torqalı toydı bizdiñ tüsürü tobımız tamaşalap qaytty. Sazanbay Batır Jetesulu Kazak tarihinde erek esimi kalan. Bugünkü ırpaqtarı Kazakstan'nın barşa aymağına taralgan tarihi tulga. Mendey bir batır tuar. Kokjaydaqtay at bolmas dep közistirisinde əulelik sözü babamızdın bedeli men qoğamdağı oranın aykınday tüsedi. Sarırkağa məlum Sazanbay Jetesulu 1728 yılı dünya gelgen. Ablay Khan askerinin jüzbası əri orıs talasında en senimdi tu ustauşlarının biri bolğan. Bugünkü tañda batırğa eskertkiş ornatılıp, as berilip, ruhına Kur'an bağıştaldı. Bugün ötüp atkan işaranı mau elimiz, halkımızın arkasında. Mau Sazanbay Batır urpaqtarı bugün basımız qosılıp, bir-birimizi tanıp, mau elge ap-babamızı madaqtap, osınay ülken toy ötküzügdemiz. Osı toy uzağınan, kızığınan bolıp, osı jas önündär bir-birini tanıp, osılay ülken bir jetistikke jettik dep özimiz quwanıp atırmız. Bizben birge el quwanıp atır. Абылай ханның тикелей тапсырмасы мен қазақ жауынгерлерінің сәйгүліктерін асылдандыру ісімен айналысқан бабаны еске алып, ұрпақтары тағзым асын берді. Өз атасын ұлықтаған, ағайын ат шаптырып түрлі ұлттық ойындар өткізді. Шет ауданы өңірік ауылы дәл осы ата қонысы саналады. Сазанбайдан тараған ұрпақтарының айтуынша дөбірлі той өткізіп, ескерткіш тасын қою, ас беру 2 жылдан бері жоспарда болған екен. Дөбірлі думанда көптің назары бәйгеде болды. Көкжайдақ атшабарында аламан жүлде қоры су жаңа автокөлік тігілді. Құнан бәйге, хан талапай, қошқар көтеру, арқан тартыс ойындарынан бөлек күрес ұйымдастырылды. Аламан бәйгеде астаналық ағайынның асығы алшысынан түсті. Көлік ұтқан қонақтардың қуанышында шек жоқ. Сазанбай атамыздың ұрпақтары, сіздерге рахмет. Өте бір керемет бәйге өтті. Алланың қалауымен ұтып алдық. Шағалатты есім атымыз. Не дейм, ұлттық спорт дамый берсін, бұл атамыздың ұрпақтары көкке жете берсін, дендері сау болсын, осындай азаматтар көп болсын. Палуандар күресі де бәсекеге толы болды. Үміткер палуандар арасында арнайы Ташкент қаласының мықтылары да болды. Үздіктер екі салмақта белдесті. Түйе палуандар бәсекесінде Шыныкеев Олжас қарсылас шақ келтірмеді. Бас жүлде құны 1 миллион теңге. Айдын Тонтайтегі Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-арна.